Еліміздің қарулы күштерінде жауынгерлік әзірлік тексерілді. 2018 жылға арналған жоспарға сәйкес әскерлер арасында тактикалық саптық сабақтар өтті. Бірлескен штабтық жаттығулар арнайы әскери операцияны ұйымдастыру және өткізу тақырыбына арналды. Қарулы күштердегі жауынгерлік әзірлік сабақтары сарбаздар мен сардарлардың біліктілігін тексеруге арналды. Жедел тапсырмаға сәйкес бас қолбасшылар мен сарбаздар қалыптасқан жағдай бойынша өздерінің жауынгерлік аймақтарында арнайы әскери операцияны өткізді. Жылжымалы басқару пункттері іс-шараны дер кезінде басшылыққа баяндап отырды. Войсках регионального командования Восток. Шығыс өңірлік қолбасшылығында тактикалық саптық сабақтар өтті. Әскери қызметкерлердің жоғары деңгейдегі жауынгерлік әзірлік кезіндегі білімі мен біліктілігі тексерілді. Төтенше дабыл кезінде жеке құрамның функционалдық міндеттері бойынша сабақтар өткізілді. Сонымен қатар бақылау тобының жұмысы қаралды. Рота саптарын құру мақсатында аудандарға шығу ұйымдастырылды. Жылжымалы бекеттерді басқару, штаб машиналарының іске жарамдылығы, өзара байланыс, коменданттық қызмет секілді бағытта да жаттығулар өтті. Боевой готовности к летнему периоду обучения. Тактикалық саптық сабақтарды өткізу жоспарына сәйкес 83-205 жауынгерлік бөлімінің жеке құрамының жазғы оқу жаттығуына дайындығы тексерілді. Жылжымалы пикеттің соғыс жағдайында жұмыс істеу қабілетін күшейту мақсатындағы дайындықтар пысықталды. Қорғаныс министрлігі мен бас штабтың басшылығы жауынгерлік тактикалық саптық сабақтардың тиімді өтіп, мақсат орындалғанын атап өтті. Басқару органдары әскерлерді басқаруда үйлестіру жұмыстарын арттырды. Бөлімшелер далалық машықтарын жетілдірді. Қанат Базылхан, хабар 24, Астана.